Барлықтарыңызға сәлем! Мен Сулейман Дария Нұрланқызы, Қазақ ұлттық өнер университетінің скрипкада ойнау мамандығы бойынша оқып жатқан екінші курс студентімін. Мен Біріккен Араб Эмираттарындағы Дубай қаласында өткен музыкалық фестивальға қатысып, мамандығым бойынша тәжірибе алдым. Ақпанның 1-інен 16-сына дейін Дубай қаласында Middle East Classical Music Academy атты фестиваль өтті. Фестивальда Қазақстанды танытып, тәжірибе алып және барлығының үмітін ақтап шығуға бүкіл университет студенттері болып тырыстық. Бұл мен үшін алғашқы тәжірибе. Қобалжу өте көп болды. Мен бірінші рет шетелге шығып жатырмын, оркестрмен шетелде бірінші рет қатысып жатырмын. Осы фестивальдің арқасында көптеген өнерлі, профессионал шетел әртістерімен танысып, өнерлерін тамсанып тыңдап, тәжірибе алдым. Фестиваль аяқталғанда әрбір үлес қосқан қатысушыға растау сертификаты берілді. Мен Самұрық Қазына Трастың қолдауымен жүзеге асатын «Жарқын болашақ» бағдарламасының арқасында Қазақ ұлттық өнер университетіне түстім. Міне, сол колледждің атынан Дубай төрінде оркестрмен, шетел әртістерімен өнер көрсету бақыты бұйырды. Біз сияқты жастарға осындай мүмкіндіктер сыйлаған барша ұжымға алғысым шексіз. Болашақта талай жасқа жол ашатын бағдарламаға айналуына сенемін. Менің алға қойған мақсаттарыма сенген, қолдау көрсеткен жандарға үлкен рахмет. Келешегімнің жолын жарқ етіп ашып жатқан «Жарқын болашақ» бағдарламасына және бүкіл ұжымына алғысымды білдіремін. Рахмет!